Ассалаумағалейкум, достар. Ассалаумағалейкум, мен жазушыларым. Сіздермен бірге Абзал Або YouTube каналы, қоғамдық белсенді. Бұл видео Түркістан қаласының әкімшілігіне жолданады. Нұрбол Трашбек, Трашбек па, халықпен жақын араласпағаннан кейін, жақын болмағаннан кейін ат жөнінде толық білмей жатырмын. Мынау осыдан бір ай или қателеспесем 2 ай бұрын осы YouTube каналға салған болатын. Мына еккен талдар қурап жатыр, құлап жатыр деп. Қазіргі таңда мынау Жолымбек 306, 50 метрлік көше, Шаян көшесі полный қурап кеткен, қурап кеткен. Бұл тендерді жеңіп алған. Бұны күзде өткізеді екен әкімшілікке. Қалай қабылдап аласыздар? Жауап беріңіздерші. Мына бармақ басты, көз қысты бола ма екен или Әлекең айтпақшы. Қазір көрсететін болам. Бұл енді еккенмен тым кеш. Бұл бассыздықты қалай жоюға болады енді? Қурап кеткен полный. Міне. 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 Қазір үлкен көшені көрсететін боламын. Видео тоқтайды. Міне қурап кеткен полный міне. Міне. О, көшенің басына дейін қурап кеткен. Артында түсіріп қояйын міне. Полный қурап кеткен. Мына көшені де түсіріп қояйын. О, көшенің басына дейін полный қурап кеткен. Енді әр көшеге кіріп, ары бері жүрмей ақ қояйын. Келіп көрсеңіздер болады. Әкімшіліктен маған хабарласыңыздар. Өзім тегін автокөлігіммен барып, тегін аралатамын. Бір тиын бензин құйып бермей ақ қойыңыздар. Полный қурап кеткен, өзім көрсетемін.